Ақштан Украинаға қару-жарақтың алғашқы партиясы алдағы бірнеше аптада жетеді. Оны президент Петр Порошенко журналистермен өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл мәселе жөндегі келіссөздерде алға жылжу бар. Вашингтон Киевке арсенал беру туралы шешімді былтыр 90 айында қабылдап, Мәскеуді айтарлықтай алаңдатты. Ресей өкілдерінің ойынша, Украина Құрама Штаттардан жеткен қаруды сепаратистерге қарсы қолданып, Донбастағы жағдайды тіпті ушықтыруы мүмкін. Украинаның шығысындағы соғыс 2014 жылы басталып, одан 10 мыңнан астам адам қаза тапты. Және де ресейшіл содырлар мен үкімет армиясы арасындағы атыстар әлі күнге дейін толық тоқтаған жоқ.